Астанада білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіп төрағалық ететін білім гранттарын тағайындау жөніндегі республикалық конкурстық комиссия жұмысын бастады. Оның құрамында мемлекеттік органдар қызметкерлері, ұлттық кәсіпкерлер палатасының, Қазақстан азаматтық альянсының, ғылым және білім қызметкерлері кәсіподағының өкілдері, жоғары оқу орындарының ректорлары бар. Бұл туралы Егемен Қазақстан газеті хабарлады. Отырыста 2015 жылға бөлінген 32168 грант иегерлері анықталады. Оның 500-і жоғары оқу орындарының дайындық бөлімдеріне берілсе, 29668-і бірінші курсқа студенттер қабылдауға арналған. Соның ішінде күндізгі оқу бөлімі гранттарының саны 29168, сырттай үшін 500. Білім гранттарын қабылдау құқығын конкурс жолымен анықталған 60 жоғары оқу орны жеңіп алды. Мемлекеттік әлеуметтік экономикалық дамуында стратегиялық басымдыққа ең алдымен елбасы жариялаған индустриялық инновациялық даму бағытына көңіл бөлінеді. Сол сияқты агроөнеркәсіп кешенін дамыту мамандықтары ерекше назарға алынады. Осындай мемлекеттік тапсырыстар еңбек нарығында жоғары білікті кадрларды дайындау құрылымын тиімді қалыптастыруға әсер етеді деп атап өтті министр. Көрсетілген басымдықтар есебімен 12600 грант түлектерді техникалық және технологиялық, 6000-ға жуық грант педагогикалық, 2690 грант ауыл шаруашылығы және мал шаруашылығы мамандықтары бойынша оқытуға бөлінген. Жалпы 2015 жылы білім гранттарын алуға 67377 түлек үміткер болып отыр. Олардың 53162-сі қазақ, 14215-і орыс мектептерін бітірген. Бүгінде өзге тілдерді жетік меңгеру заман талабы, сәйкесінше тіл үйретудің түрлі тәсілі, саны жете бермейтін әдісі бар деп жазады Айқын газеті. Сондай тіл үйренуге ниетті қатысушыларға арналған бағдарламалардың бірі Ұлытау жобасы. 2010 жылы Ұлытауда бастау алған бұл жоба тіл үйретіп қана қоймай, жобаға қатысушыны қазақ халқының байырғы тұрмыс тіршілігімен таныстырумен ерекшеленеді. Бұған дейін Бурабай, оңтүстіктегі орта ғасырлық тарихи ескерткіштер, Есік қорғаны, Алатау тегінде ұйымдастырылған бағдарлама биыл Шипалы, көркем Алакөл жағасында өтті. Ұлытау мәдениеті лингвистикалық лагеріне биыл 118 адам қатысты. Оның 56-сы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары. Оған қоса, биыл мұнда Қазақстан халқы ассамблеясы өкілдері республика бойынша тіл үйрету тәсілін біріздендіру үшін жиналды. Бағдарлама аясында тіл үйренемін деушілерді үш топқа бөлген: бастауыш, орта деңгей және жалғастырушы топтар. Қатысушылардың арасында орыс тілді қазақтар, орыстар және кәріс ұлты бар. Бұл бағдарламаға түгел отбасымен келгендер де кездесті. Таңды қаражорға биімен аттыратын қатысушылар түске дейін тіл үйренсе, түстен кейін құрт жасау, бауырсақ пісіруді үйреніп, дәстүрлі тағамдар, ұлттық ойын түрлерімен танысып, қазақтың салт дәстүрі, әдет ғұрпынан мәлімет алады. Жобаның орта жастағы қатысушылары қазақтың халық әндерін жаттаса, қариялар бата беруді үйренеді. Тіпті қой сойып, оны жіліктеп, дастарханға тарту мәдениетін де үйрене алады. Махамбет Өтемісұлы атындағы оқушылар сарайында «Бала Түрквежін» атты халықаралық ән байқауының іріктеу кезеңі өтті. Оған 8 бен 13 жас аралығындағы елордалық өнерпаздар қатысты, деп хабарлайды Астана Ақшамы газеті. Шарт бойынша қазылар алқасы ең үздік 30 баланы іріктеп алады. Ол 30-дықта өздері іріктелініп, ішінен бір жеңімпаз таңдалды. Жеңімпазды белгілі әншілер Қайрат Байекенов, Маржан Арапбаева және Күлсім Мырзабекова анықтады. Балалар өте талантты, өнерін бағалағанымызда көбіне жан жақтылығына баса мән беріп отырдық. Біреулері халық әнін нақышына келтіре шырқады, біреулері тек хип-хоп стиліндегі заманауи әндерді орындады. Екі жақты да қатар меңгерген баланы іздедік, деді Қайрат Байекенов. Және оны тапты да. 13 жастағы Делнора Біржанова «Бала Түрквежін» байқауының финалында Астананың намысын қорғайтын болады. Жарыстың аты жарыс, сыннан өтпей қалған өрендердің еңселері түсіп, тұнжырап қалғаны рас. Осы орайда Маржан Арапбаева бір ой айтты. Көздері жәутеңдеп қалған балаларды көріп, жүрегің ауырады. Соққы ғой бұл да, қанша дегенмен. Негізі, осындай байқауларда балалар психологы да қатар жүргені дұрыс-ау. Бүлдіршіндерге рухани дем беріп, қолдау көрсетіп отырса қандай ғанибет. Еліміздің өзге де өңірлердің жүлдегерлері алдағы күндері Алматыда бас қосады. Олар 2 апта бойы кәсіби музыканттардан сахна шеберлігі, хореография, режиссура бойынша дәрістер тыңдайды. Ал сазгерлер болса балаларға арналған жаңа әндерді тарту етпек. Ақтық сын 42-тің 16-сы 17-сі күндері өтеді. Бас жүлде иегері байқаудың гранд-финалына жолдама алады.